Орыс тілінде сөйлемеген үшін аудан әкіміне жасаған ескертуінен кейін халықтың қызу талқысына түскен Шымкенттің әкімі Нұрлан Сауранбаев миллион халқы бар қала тұрғындары алдында алғашқы есебін берді. Тіл мәселесінен өзге тұрғындарды толғандырған сұрақтар аз болған жоқ. Қала әкімі мен облыс әкімінің алдына кіру үшін бізге Назарбаевтың алдына кіру оңай деп ойлаймын. Кіргізбейміздер, бізді кіргізбейді. Есепке келген зейнеткер Сайдынгүл Асан әкім қабылдауына кірудегі кедергілердің әлі де жойылмай отырғанын айтады. Сөзінше әкімдіктің бөлім жетекшілері басшыға кіргізбеудің түрлі қитұрқы амалдарын жасайды. Тіпті үш зейнеткерді есіктегілер жағамыздан алып арнайы көлікке тығып үйімізге дейін апарған кездері де болды дейді. Жиынға қатысқан облыс әкіміне жеке тапсырар маңызды құжаты барын айтты. Ал Шымкенттің әкімі Нұрлан Ермекұлының биылғы есепте Әл-Фараби аудан әкіміне орысша сөйлемедің деп өзінің қазақ тіліндегі қойыртпақтаған жауабы да жиынға келушілердің назарынан тыс қалмады. Сіз басқарып отырған қаланың 80-90 пайызы халқы өмірде мемлекеттік тілді пайдаланады. Бұл шектеуіңіз көпке топырақ шашу емес пе? Екі тілді араластыра қатқан жауабымен бүкіл халықтық талқылауға түскеннен кейін бе, әйтеуір тұрғындар есебінде әкім мемлекеттік тілде барынша анық сөйлеуге тырысып бақты. Жауапты қысқа қайыруға талпынысы байқалып тұрды. Екінші Расул Гамзатовтың сөзі бар: егер менің тілім ертең жойылатын болса, мен бүгін өлуге даярмын. Бұл жерде мен сізге көмекші боламын, аға, бірге істесейік. Рахмет. Жиында сөз алған облыс әкімі Жансейіт Түймебаев Шымкент әкімінің шын есебі келер жылы болады, себебі ол қызметке енді ғана кірісті деп түсіндірді. Бүгінгі атқарылған жұмыстардың үлес салмағы бұрынғы қызметкерлердің еншісі деді. Сондықтан Нұрлан Сауранбаевқа айтылар сында мақтау да тиісінше көп болмады. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.